Таразда шәкіртінің намазын бұзған үшін ұстаз жұмыстан қуылды. Ел ішінде тез таралған видеода дөрекілік танытқан мұғалім сәждеде тұрған оқушыны балағаттап, жай намазын теуіп, желкелеп қуып шыққан көрінеді. Ұстаздарының осындай бейәдеп қылығынан оқушылар әбден шаршаған болуы керек. Өз беттерінше жазалауды жөн деп тапқан сияқты. Балалар бапкерлерін жасын камераға түсіріп, желіге жүктеп жіберіпті. Масқара жағдай мына атлетик спорт кешенінде болған. Бейне жазбада намазға жығылған екі оқушыға ұстазы бұйыра сөйлейді. Алайда ағайларының сөзін балалар тыңдамағандай көрінеді. Құлшылығын бұзбастан жалғастыра береді. Бұған шамданған ұстаз шәкірттерін балағаттап, жайнамазды теуіп, желкелеген күйі бөлмеден қуып шығады. Педагогикалық әдепті бұзған үшін ол жаттықтырушы міндетті түрде жұмыстан босатылатын болады. Ары қарай да жұмыс жасаймыз, неліктен бұндай оқиға болғаны басқа да мән-жайдың бәрін анықтау түсіндіреміз. Спорт басқармасы қазір болған жайды анықтап жатыр. Сөйтсе дарынды балалар мектеп интернатына іріктеу оқу жаттығу өтіп жатыр екен. Үміткерлер алыс ауыл балалары. Жалпысында мектеп қабырғасында намаз оқу заң бойынша болмайды. Бірақ бұл бап спорт мектептерінде сақталмайтын сияқты. Болған жайды ұстазының өзі айтқысы жоқ. Тілшілерді көре сала қаша жөнелді. Осылайша қанша айтқанмен аяқ топ шеберлерін дайындайтын маман спортшы екенін көрсетті. Ал екі сөзінің бірінде балағаты бар ағайынан оқушылар әбден мезі болса керек. Амалын тауып, алдын ала ойласып, жасырын камераға түсіріп алған. Бейне камерада өзара сыбырлап сөйлеп, дәл ұстазы еске кіргенде намазға жығыла салғандары байқалады. Нұрайдын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Жамбыл облысы.